Бүгін мемлекет басшысы Қазақстанға мемлекеттік сапармен келген Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоғанмен кездесті. Екі ел басшысы Қазақстан мен Түркия арасындағы жоғары деңгейдегі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің екінші отырысына қатысып, соңында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен баспасөз мәслихатын өткізді. Тараптар сауда экономика, инвестиция, өнеркәсіп, көлік және энергетика салаларындағы ынтымақтастықты тереңдетуге күш салмақ. Бүгінгі кездесу қорытындысы бойынша екі ел басшылары бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Түркия еліміздің егемендігін бірінші болып мойындаған ел. Тамыры тереңде жатқан тарихи байланысымыз тағы бар. Екі елдің достық қарым-қатынасының беріктігі содан. Реджеп Тайып Эрдоған президент ретінде Қазақстанға алғаш рет келгенімен Нұрсұлтан Назарбаевпен бұрыннан жақсы таныс. Елбасы оны бауырым деп жақын тартады, Түркия басшысы президентімізді түрік әлемінің ақсақалы деп құрметтейді. Әлемдегі 16-шы экономика саналатын Түркия Қазақстанға тек дос, бауырлас ел ғана емес, стратегиялық серіктес. Эрдоғанның елімізге сапарлап келуі сол Астана мен Анкараның арасын одан әрі жақындатуға арналған. Екі елдің арасындағы қарым-қатынасы достық, бауырлық өте жоғары деңгейде. Сіздің басқаруыңызбен Түркия көп жетістіктерге жетті кейінгі 12 жылда. Оны дүниенің барлығы біледі. Түркия жер жүзіндегі 16-шы экономика болып саналады. Осының барлығы елдің еңбегі, сіздің еңбегіңіз. Өте қомақты делегациямен келдіңіз. Бүгін бизнес форум өткіземіз екі елдің арасындағы. Сондықтан бұл сапарыңыз екі елдің арасындағы қарым-қатынасты жаңа сатыға көтереді деп сенеміз. Қош келдіңіз, құрметті бауырым. Біз қуанышпен сізді қарсы аламыз. Өнжелікті келдіңіз андан итибарен жоғары мәртебелі президент, ең алдымен Қазақстанға келгенде бізге көрсетіп жатқан қонақжайлық үшін сізге делегациямның атынан алғыс білдіремін. Мен Қазақстанға президент ретінде алғаш рет келіп отырмын. Қазіргі таңда Қазақстан үлкен жетістіктерге жетіп, дамып жатқанын өз көзімізбен көріп отырмыз. Бүгін екі ел басшылары жоғары деңгейдегі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің екінші отырысына қатысты. Саяси, сауда-экономикалық, инвестиция, көлік және энергетика салаларындағы байланыста тереңдету жайы қаралған басқосу жабық есік жағдайында өтті. Шамамен 3 сағатқа жалғасқан отырыстың нәтижелерімен президенттер ақпарат өкілдеріне арналған баспасөз мәслихатында бөлісті. Кеңес жұмысына екі ел үкіметтерінің мүшелері қатынасты. Көптеген сала бойынша ынтымақтастықты одан әрі арттыру жолдары қарастырылды. Өткен жұмысты қорытындылады. Көп жаңадан істейтін жұмыстардың көзі ашылды. Қазақ-түрік саяси диалогының ауқымы ұдайы кеңейіп келеді. Біз саяси ынтымақтастықпен барыс-келіс бағытындағы жұмыстарды жүйелі түсуге кірістік. Мұндағы басты мақсат халықтардың достығы мен байланыстығын одан әрі тереңдету. Түркия өндірісі дамыған ел. Өнім шығаруда озық әдістерге иек артады. Бүгінгі кездесуде ресми Анкара сол тың технологиялармен бөлісуге келісті. Бұдан бөлек тараптар инфрақұрылымдық инвестициялық бірлескен қорлар құру мүмкіндігін қарастыруға уағдаласты. Бұл Түркияның біздің ел арқылы Қытайға, шығыс және оңтүстік шығыс Азияға, ал Қазақстанның түрік ел арқылы Еуропа мен таяу шығысқа еркін шығуына мүмкіндік береді. Сауда экономикалық инвестиция мәселелері жан-жақты талқыланып, бірқатар уағдаластыққа қол жетті. Осы сапар аясында Түркия президентімен бірге келген көптеген бизнес іс адамдары мен Қазақстанның іс адамдары 26 объектке қол қоятын болады. Сауда экономика демекші, жаһандық дағдарыс екі елдің алыс-берісінің ауқымын азайтты. Былтыр оның көлемі 3,5 миллиард доллар болды. Бұл жоспардағыдан аз. Сондықтан тараптар арадағы кедергілерді мейлінше азайтуға келісті. Соңғы уақыттарда кейбір өңірлік һәм халықаралық мәселелер біздің сауда-экономикалық байланысымызға кері әсер етті. Біз дереу ол кедергілерді жоюымыз керек. Бүгінгі кездесуімізде осы мәселеге ерекше зер салып, нақты жолдарын қарастырдық. Алдымен өзара инвестицияның көлемін жыл сайын 500 миллион долларға арттыру көзделіп отыр. Ол үшін әскер азаматтарға қолайлы жағдайлар жасалады. Бірлескен жобаларды іске асыруға басымдық беріледі. Біздің тарап бүгінгі кездесуде осындай 25 жобаны ұсынды. Түрік бизнесі жаңа елорданың құрылысына белсене атсалысқанын айрықша атаған жөн. Олардың Қазақстанда атқарған мердігерлік жұмысының жалпы ауқымы 20 миллиард долларға жақын. Екі елдің өзара тауар айналымы өткен жылы 3,5 миллиард доллар болды. Бұл бұрынғы көрсеткіштен аздау, себебі дүниедегі дағдарыс
бізге де ықпалын тигізбей қоймайды. Біз 2012 жылы жаңа синергия бағдарламасы мен оның шараларын қабылдадық. Соған сәйкес екі жақты тауар айналымын 10 миллиард долларға жеткізу деген мақсат қойып отырмыз. Қазақстан мен Түркияның ұқсас тұстары көп. Екі елде өңірлік тұрақтылық, халықаралық қауіпсіздік мәселесінде белсенді. Екі мемлекетте де 2016-2017 жылдары кезекпен экспо көрмесі өтеді. Тізе берсеңіз осылай жалғаса береді. Түйіндеп айтқанда, Астана мен Анкара өзара жақын елдер. Сондықтан барлық сала бойынша әріптестікті тек нығайтуға ниетті. Сауда, экономикалық, қорғаныс, транспорт және энергетика салалары бойынша біз байланысымызды тереңдетуге мүдделіміз. Қазақстан Орталық Азиядағы біздің ең сенімді серіктесіміз. Сондықтан біз сіздердің елдеріңізбен бірлесіп жұмыс істеуге құлықтымыз. Қазақстанның батыс пен шығысты жалғастырушы ретінде әлеуеті жоғары, әрі Каспий теңіз арқылы Орта Азияға шығуда елдеріңіз маңызды рөл атқарады. Қос ел басшысы ертең түрк әлемінің темір қазығы саналатын Түркістан қаласына барады деп күтілуде. Президенттер онда Түркияның қатысуымен салынған бірқатар нысандарды аралайды. Ал бүгінгі кездесу қорытындысы бойынша тараптар екі құжатқа қол қойды. Олар бірлескен мәлімдеме мен жаңа синергия бірлескен экономикалық бағдарламасының іс-шаралар жоспарын өзектендіру туралы хаттама. Бауыржан Бақытбекұлы, Қанат Әбілдин, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен, Астана.